Елімізде 2025 жылдан бастап штаттан тыс жұмыс істейтін қызметкерлер де декрет демалысына шығып әлеуметтік көмек ала алады. Иә, осы ақпарат шыққалы бері штатта жұмыс жасамайтын фрилансты жүрген адамдардың барлығы елең ете қалды. Ал біз бұл тақырыпты кеңінен талқылаймыз, сондықтан бізбен бірге болыңыздар. Тікелей эфирде Мүмбірдің бағдарламасы сіздерге әдеттегідей қызмет ететін мен Арайлымхан және менің әріптесім Қалымжан Кеншілік. Ал бағдарламаны музыкамен әрлейтін сол баяғы Монако Бэнд. Қазақстанның еңбегері жазушы Мұхтар Шаханов мың бір түнде қонақта. Ақынның алты алашқа айтары бар. Сүбелі сұхбатта өткізіп алмаңыздар. Енді елімізде екі айдан кейін штаттан тыс қызметкерлерде декрет демалысына шығып әлеуметтік төлем алады. Бұл қанша азаматтың өмірін жеңілдетпек? Бүгін айтамыз. Полиция қатарында бес тілде еркін сөйлейтін полиглоттар қызмет ететінін білесіз бе? Өзге тілдің бәрін біліп, өз тілінде еркін сөйлейтін тәртіп сақшысымен бүгін тілдесеміз. Тікелей эфирден жұмысымызды бастайық. Енді әңгіменің басында айттық, аңдатпада да айттық. Штаттан тыс жұмыс істеп жүрген қызметкерлер енді декреттік демалысқа шығып, әлеуметтік қолдау алады, көмек алады. Иә, осы тақырыпты кеңірек тарқатайық. Бізге студияға келген мамандар бар. Студияда Қазақстан Республикасы президенті жанындағы әйелдер істері және отбасылық демографиялық саясат жөніндегі ұлттық комиссияның мүшесі Тоғжан Қожалы және заңгер Аржан Садуақас. Қош келдіңіздер. Уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Енді менің ойымша өте бір қызық тақырып болып тұр. Аржан мырза, 2025 жылдан бастап келісім шартпен жұмыс істейтін азаматтардың құқығы штаттан тыс деп айтамыз ғой, көбіне штаттағылармен бірдей болайын деп тұр. Былай қарап отырса, декреттік демалысқа шығады, әлеуметтік көмек алады, кәдімгідей ай сайын штаттағы қызметкерлер төлейтін өтемақы, төлемақылардың барлығын төлеп өтейді деген енді ақпарат шығып жатыр. Бұл бастама неліктен дәл қазір көтеріліп жатыр? Бірінші сұрақ, және екінші сұрақ, бұған дейін қалай болды сонда? Бұған дейін негізі біз 3 жыл бұрын 30-да азамат құқықтық шарт деп айтамыз, ГПХ деп айтады көбісі. Және еңбек шарты екеуін бөлек алып жүретті, оларды шарттан тыс қоятын. Сөйтетті олардың тек қана жалақысын төлейді, басқа ешқандай салығын тағы да төлейді, бірақ ол қызмет көрсету болып саналады да, жай ғана қызмет көрсету. Сол себептен оларға пенсионы төлемейтін және сақтандыру, именно медициналық сақтандыру төлемейтін. Сөйтіп үш жыл бұрын олар теңестірілді. Олар қазір таңда міндетті түрде ол штаттан тыс қызметкер болсын, немесе ол штаттағы болсын, екеуі бірдей пенсионкасын да төлетеді және медициналық сақтандыруды төлетеді міндетті түрде. Енді осы қаңтар айынан бастап 25 жылдың қазіргі таңда бізде мысалы нелер қалып қалды? Декретный отпускіге шығатын әйелдердің құқықтары. То есть оларға мысалы ол сақтандыру жүрмейтін еді. Кепілдік жоқ еді мүлдем. Қазіргі таңда олар толығымен теңестіріп, енді штаттағы немесе штаттан тыс мысалы әйел адамдар декретный демалысқа шығып жатқан болатын болса, оларға міндетті түрде бірдей сақтандыру сомасы төленеді. То есть осы төлемдер міндетті түрде жүреді. Бұған дейін ондай нәрсе жоқ еді. Тек қана медицина және пенсионкасын төлейтін еді болды. Қазіргі таңда енді әйел адамдар соған теңестіріп бірдей қылды. Осындай өзгерістер, бұл өзгерістер негізі баяғыдан болу керек еді. Осыдан неге дәл қазір деген сұрақ қой. Иә, енді көрдіңіз бе, бізде жайлап құқықтық қатынастар дамып жатыр. Одан кейін адамдар өз көздері ашылып құқықтарын біле бастап жатыр. Не себепті? То есть айырмашылық жоқ қой, қызметкерлер бірдей ғой. Ол штаттан тыс болсын, штатта болсын, екеуінікі бірдей. Функционалдары, құқықтары да, жұмыстары бірдей. Бірақ неге ана кісі мысалға еңбек шарты бар болса, оның мүдделері қорғала деген, ал шартта азамат құқықтық шартта отырған азаматшалар болса, олардың құқықтары қорғалмайды екен. Сол себептен ол негізі баяғыдан болу керек еді, бірақ қазіргі таңда ол да жаман емес, оның болғаны. Енді міндетті түрде олар декретке шыққан әйелдерге. Бұл жақсы, керек өзгеріс негізі. Иә, алға тағы дамиды. Сол себептен негізі еңбек шартында біз бір нәрсе ескерген жөн, біз көрермендерге айтатын. Егер де осы азаматтық құқықтық шартта, то есть ГПХ шартында
еңбек шартының элементтері бар болса, ол қандай? Ол сағаты белгіленсе, мысалы, 9-дан 6-ға дейін. Заңсыз ол. Иә. Одан кейін бір мекенжайды белгілесе, мысалы, осындай жерде сен жұмыс істеу керексің деген сияқты. Онда ол еңбек шарты болып саналады. Ертең дауласқан кезде оны сот еңбек шарты деп қарастырады. Оның аты азамат құқық шарт болғанын өзінде де оның элементтері, иә. Оның элементтері ол еңбек шарты. Сол себептен оны оған құқықтық баға берген кезде ол міндетті түрде еңбек шарты болып саналады. Соны көбісі мысалыға андай осына заңсыз түрде жұмыс істейтін тұлғалар бұл туралы ұмытып кетеді де, сөйтіп көрсетеді. Енді біраз біліп жүретін болдық енді жаңашылдық енгізген. Тоғжан ханым, мен де осы турасында айтып өтсеңіз. Етене соңғы уақытта осы сұрақтармен жұмыс жасап жүрсіз. Вице-министрмен кездестіңіз. Декреттік мәселелер туралы айттыңыз. Енді нақты осы өзгеріс туралы өзіңіздің ой пікіріңіз қандай? Бір жағынан дұрыс шара негізі, өткені қазір адамдар көбісі фриланс болып жұмыс істейді. Мысалы, және көбісі, мысалы, кешегі декретін әйелдер. Көбісі, мысалыға, осындай әлеуметтік төлемдері жоқ еді. Сондықтан олар өздері енді амалығы біреудің ИП-сіне кіріп, және немесе он айдың аяғында, немесе жылдың аяғында сол әлеуметтік төлемдерді бәрін құйып, олар, я жұмыс істедім, осындай құқымдарым бар деп, олар дәлелдеп жүреді декретін алу үшін. Бұл бір жағынан дұрыс шара, өткені шынымен де олардың құқықтарын қорғайды, бірақ екінші жағы да бар. Екінші жағы мысалыға кейбір көптеген адамдар, жұмыскерлер, және осындай ГПХ-мен жүретін адамдар, олар көбінесе маған тек қана ақысын беріңдерші дейді. Ақысы көбірек берсін. Бірақ төлемдер өзін сосын төлейін дейді мысалыға. Өткені қазіргі уақытта маған киімі керек, неге керек, сондықтан маған ақшасы көбірек керек болады. Егер төлемдерін төлесе, мысалға оның жұмыс берушілер, онда оның ақысы, айлық ақысы оның азырақ болады. Қолын алатын ақшасы азырақ болады. Сондықтан кейбір жұмыскерлер маған шат керек жоқ, маған осы ГПХ-мен жүре берейін, маған сол салықтарды мен сол жылдың аяғында, кварталдың аяғында өзім төлеймін деп жүреді. Екінші жағынан тағы да бір жағы бар, мысалыға бизнестегі жүретін адамдар. Енді олардың барлығына олар көбінесе төле алмайды. Неге ол тек қана салықтан қашу емес олардың көбінесе? Өткені олардың бүкіліне осында төлемдері төлеуге, салықтары төлеуге, олардың шынымен де бюджеті жоқ, ақшасы жоқ. Енді сіз өзіңізде жұмыс беруші ретінде? Мысалы, мен жұмыс беруші ретінде. Кейбір адамдар маған осындай керек жоқ, маған жалақы көбірек болса бол дейді, өздері маған айтады мысалыға. Және мен де егер бәрін шатқа ала берсем, бәрін төле берсем, онда айналымға неге менде ақшам да аз болып қалады. Оның екінші жағы да бар, өткені көп бизнесмендер оған да бара алмайды, өткені оған бұл адамдарды шартты адамдар жұмыскерлермен сияқты бірге сонда салықтарды төлемдер төлеуге оның ынтасы бар, ниеті бар, бірақ оның жағдайы да жоқ көбісі мысалға. Енді бұл айналып келгенде көлеңкелі экономика алып келеді ғой, иә? Иә, бұл көлеңкелі экономика, және тағы бір нәрсе ескеріп кету керек, біз декретный төлемдер, олар сол мекеме төлемейді, кәсіпкер төлемейді оны. Оны мемлекет бюджеттен біз бәріміз салық төлеп жатырық қой. Сол салықтан төленетін ол қаражат, оны кәсіпкер немесе басқа да бір тұлғалар оны төлемейді. Біз Қазақстанда бүкіл жұмыс істеп жатқан компаниялар басқа салықтың барлығынан туындап, сол декретте төленеді. Бұл тағы да неге көмектеседі? Осы әйел адамдардың және туудың мысалыға бала әйел құқықтарын қорғауға, одан кейін осы туу саны көбеюіне мысалы алып келеді жақсылап. Сол себептен бұның пайдасы өте көп. Бірақ сол шатастырмау керек, біз ол кәсіпкердің қалтасынан төленбейді, ол мемлекеттік бюджеттен төленетін ақша. Енді бұл жерде айырмалақшы, қараңызшы. Ол үшін бизнесмен төлеу керек, ол үшін. Жоқ, оны жұмыс істеп жүрген кезде олар олсыз да төлейді бізде, медстрахованияға төлейді. Міне, сол бұл өзгеріс 3 жыл бұрын күшіне енді. Бірақ күшіне енсе де әлі бұл, қалай айтсақ болады, заңнан қашудың әрекеттері бар. Заңнан қашу емес, қараңыз, егер де қолма-қол ақша берсе, ол көрінбейді. Қолма-қол беріп жаса. Ал егер де ол шарттың негізінде, мысалы азамат құқық шарттың негізінде егер де төлеп жатқан болса, мысалы қызмет үшін деп, оны ертең салық органдары ол кәсіпкерді тексереді.
шартты көтереді. Шартта егер де ол жерде қызмет көрсету ретінде жеке тұлға болса, то есть азаматтар болса, онда оған сұрақтар туындайды. Егер де ол жерде еңбек шарттары болса, айтады, не үшін сен салығын төлеген жоқсың? То есть именно ИПМ бізде бар, мысалы бөлек. Бұны несі төленді ма? Тексер, пенсионкасы төленді ма? Страховкасы төленді ма? Медицинский. Төлемеген болса, ол міндетті түрде әкімшілік жауапкершілікке тартылады. Оған иә, оған айыппұл салынады. Онда егер жасалған болса, а егер де қолма-қол төлесе, онда иә, бұл жерде оны дәлелдеу қиын болады. Бірақ егер де міндетті түрде карточкаға төлеген болса, электронды түрде, ол ертесіне оған сұрақтар туындайды. Егер де құжаты болу керек. Иә, иә, егер де ол салықты және де басқа да төлемдерді біз не айтамыз, сол сақтандыру және пенсионканы төлеген болса, оған кәсіпкерге ешқандай сұрақтар туындамайды мүлдем. Бірақ бұл жерде сіз айтып отқаныңыз бар, бізде қазір таңда бір кәсіпкердің өзі мысалы, егер де 100 мың айлық төлейтін болсақ, оның үстіне қосып тағы да біз 35 мың теңге, иә, 35 мың теңге біз төлеу керекпіз. Мысалы, менде компаниям бар, қызметкерлерім бар, егер де мен айлығын оған 100 мың теңге қойсам, үстіне тағы да мен 100 мың айлығы қолма-қол алу үшін, иә, ол өтеседі оған. И тағы да ана бүкіл салықтың бәрін есептеген кезде және төлемдерді есептеген кезде 35 мың теңге мен төлеу керекпін. А енді ол 100 мың теңге айлық. А егер де біз оны мысалы 500 мың миллион теңгелік айлықтар болатын болса, иә, онда ол өте көп болады. Сол себептен кейбір кезде кәсіпкерге ол өте ауыр. Бірақ кәсіпкерлер оны вычетқа қоя алады. Ондай да салық органдарына сондай жеңілдіктер көрсетілген. Чтобы мысалы болашақта оларда орташасы мен корпоративный подоходный налог бар, мысалы соны жеңілдету мақсатында төмендетуге болады. Егер де олардың штаттарында адамдар көп болса. Енді қазір енді дұрыс шара, бірақ онда да кішкене жағдай жасау керек. Өткенде қазір көп кәсіпкерлер қазір осындай шарада жоқ адамдарды олар көбінесе енді оларды азырақ алады. Азырақ алады. Міне, осы ғой екінші тағы бір мәселе. Неліктен? Өткенде қазір жұмыссыздық көбейеді. Өткенде соны айтып отырмын, егер мысалға 100 мың төлейтін болса, оның үстіне 36 мың төлейтін еді. Ал енді бұрын тек қана 100 мың төлейтін оған мысалға. Ал енді ол кісі ал енді маған 136 мың төле дейді да, өткенде 36-ны неге өзің неге төлемдерге төлеу керексің деп. Онда сол бизнесмен айтады, жоқ, мен тек қана 100 мың төле аламын дейді. Онда сенің алдың жалақың 70 мың болады дейді. Ол 70 мыңға кім барады мысалға? Көбісі бармайды. Және ол оның бюджетін ұлғайту үшін онда қайтан өзінің енді бизнес қарастыру керек. Сондықтан ол тек қана екі адамның орнына тек қана бір адамды алатын болады қазір. Біраз өзгерістер енейін деп тұр. Бірақ енді қараңызшы, мен түсінбей тұрғаным, шынымды айтайын осы жерде, 3 жыл бұрын негізі бұл заң өзгеріс енгізіліп, иә, ол туралы мен де хабардар едім негізі. Өзгерістер еніп жатыр, бірақ неліктен қазір қайтадан, қалай айтсақ болады, қайтадан бекітіп жатыр бұл дүниені? Жоқ, оны іске асырып жатыр тағы. Біріншісінде көрдіңіз ғой, ол жерде пенсионы мен медикалық страхованияны енгізді. Иә, оған дейін жоқ еді. Тек қана салығын төлейді, жалақысын төлейді, болды. Соны енгізді. Енді қазір келесі этап ол мысалға әйел адам болатын болса, декреттік құқықтарын сақтау, оның төлемдерін бекіту. Мысалы, ол да келесі элемент, мүмкін тағы да бізде не болады? Мүмкін еңбек демалысын тағы енгізетін шығар. Бірақ еңбек демалыс көрсетілмеу керек, еңбек демалыс көрсетілмей болса, онда еңбек шарты болып кетеді. Ол заңға қайшы болып кетеді. Қазір де больничныйлар бары қазір енгізіліп жатыр ғой. Жоқ, егер де ол азамат құқықтық шарт болатын болса, онда ондай көрсетілмейді. Егер де ол көрсетілсе, ол онда еңбек шарты болып кетеді. Ол бүркемелі шарт. Осы тұрғыда біз енді байқап тұрған шығарсыз, біз студияның өзінде, иә, студияның сыртында ғана емес, көрермен ғана емес, еңбек тақырыбына өтейік, иә, сіз жаңа айттыңыз. Мына шартқа адамдар қол қойып жатқан кезде, келісім шартқа көңіл бөле бермейді, барлығын оқи бермейді. Әсіресе оның кішкентай ғана шрифтімен жазылған тұстарына біз көңіл бөле бермейміз. Осы тұрғыда жұмысқа енді кіріп жатқан адам шартты қалай оқу керек және өзінің құқығын қалай білу керек? Жақсы сұрақ, өте жақсы сұрақ, айтып кетейін. Біріншіден біз білеміз, бізде шарттар ауызша болады және жазбаша болады. Кейбір кезде осындай жаман кәсіпкерлер немесе де осындай адам құқықтарын санаспайтын кәсіпкерлер, мекемелер, олар ауызша жұмысқа тартады, ешқандай не жоқ, шарт жоқ. Бірақ егер құрылысшылар да көбіне құрылысшылар да болады, иә, егер де ондай шарт болмаса, ол
ондай оны құқықтар сақталмайды деген сөз емес. Біздің елімізде Құдайға шүкір еңбек заңнамасы жұмысшылардың құқықтарын жақсы қорғайды. Егер де ол дәлелдесе, сол мекемеде жұмыс істеген, мысалы, жалақысын алғанын, сол жерде мысалы, егер де куәгерлер болса, мысалы, оның жұмыс істегенін анықтайтын, онда оған тура сол еңбек заңнамасындағы заңнама қолданылады, сотта дауласатын болса. Енді ол шарт жоқ болса, шарт бар болса, міндетті түрде егер де ол азамат құқықтық шарт болатын болса, қызмет көрсету деп аталады, ГПХ договор. Ол жерде егер де сіздің осындай жерде сен жұмыс істеу керексің, то есть офисті айтады, мысалы, аумақты. Одан кейін уақытын көрсетіп қояды, 9-дан 6-ға дейін деп мысалға. Обед түскі ас сағат 1-ден 2-ге дейін деп мысалға. Бұл барлығы еңбек шарт болып саналады. Ертең сондай қызметкер барып сотқа дауласса, міндетті түрде ол еңбек шарты болып саналады және оған еңбек шартының талаптары жүреді. Сөйтіп ондай кәсіпкерді біріншіден жауапкершілікке тартады. Бізде қылмыстықта жауапкершілік бар, оны біліп жүрген жөн. Егер де кәсіпкер шартсыз түрде қызметкер жұмысқа тартып, оның құқықтарын сақтамаған болса, сотта егер де дәлелденген болса, оны қылмыстық жауапкершілікке де тартуға болады. Көбісі біле бермейді, бірақ бізде қазіргі таңда сондай жауапкершіліктер бар. Сол үшін ең біріншісі соған назар аударған жөн. Егер де дау туындаған жағдайда, егер де сағатымен және қандай жерде жұмыс істеу көрсетілген болса, ол онда еңбек шарты. Оның аты азамат құқықтық шарт, немесе қызмет көрсету шарты деп аталғанымен де, ең маңыздысы оның мәнінде. Мәні егер де заңға қайшы болса, онда сол шарттың нелері жүреді, требованиялары жүреді. Сол себептен біздің азаматтар соны біліп жүру керек. Егер де шарт жоқ болса, құқықтарым сақталмайды деген сөз емес. Қарап оқу керек міндетті түрде. Тоғжан ханым, мен де осы ретте қараңызшы, менің ойымша, енді сонау бүкіл әлемдік тәжірибе ғой, кәсіподақ деген, мысалы, кәсіподақ ұйымдары біздің елімізде де бар, тәуелсіздік алғаннан бері де етене жұмыс жасап келеді. Бірақ кәсіподақ ұйымдарының басшыларын көбіне сол ұйымның директоры тағайындайды. Сайлау болады, білмеймін, әр кезде әртүрлі болады. Бұл өзара қалай айтсақ болады, өзара байланыс болмай ма? Бұл жерде жұмысшының қызметкердің құқығын қорғауға келген кезде бір бейтараптық болып қалмай ма? Енді қазір кәсіподақ ассоциациясы маған кезде ренжиді, бірақ бізде негізі кәсіподақтар жоқ. Жоқтың қасы. Өткені мен өзім кәсіподақтармен көп жұмыс істедім кезінде 8 жылдай, Қазэнерго-де атқарушы директор болғанда, осы олардың басқарушыларының жұмыстарын көп көрдім. Көбінесе, иә, шын айтасыз, сол басқарушылардың көбінесе төрағасын көбінесе жұмыс берушілер тағайындайды. Сол не айтады, соны істеткізеді. Өткені неге? Өткені көбінесе біздің кәсіподақтар көбінесе сол жұмыс берушілердің бюджетіне байланысты. Өткені ақшаны ол кәсіподақтың жұмыс істеуін бәрін төлейтін жұмыс беруші. Қалай ол сонда тәуелсіз болады жұмыс берушіден? Болмайды. Ал қазір оның взностары болатын бұрын, оның төлемдері болатын. Қазір көбінесе жұмыскерлер, өздері қызметкерлер төлемейді ол взностарды. Егер оның инструменттері тәуелсіз инструменттер болса, сонда ғана ол шынымен де жұмыскерлердің құқын қорғайды. А былай көбінесе ол қазіргі кәсіподақтар, олар жұмыс берушінің несі ғой, медиаторы. Жұмыскерлердің медиаторы. Сендер неге дауласпандар, шықпандар, сотқа бармай қойындар. Тек қана сол бастығының медиаторы көбінесе. Сондықтан бізде тәуелсіз кәсіподақтар жоқ. Ертең олар қорғайды ма, деп мен оған күмәнданам. Және егер шынымен де бай төлемесе, жұмыстан шығарып жүрсе, оның бәрі бір қорғанбайды көбінесе. Ренжімесін. Бірақ қазіргі жағдай солай. Шындық қой енді. Иә, дәл қазір бізге хабарласқан көрермен бар екен. Аржан, бір сізге сұрағы бар. Сәлеметсіз бе, тыңдап тұрмыз? Қайырлы түн. Иә, тыңдап тұрмыз. Тыңдап тұрмыз. Алло. Тыңдап тұрмыз, айта беріңіз. Қайырлы түн. Алло, сәлеметсіз ба? Қайырлы түн. Иә, сұрағыңызды қоя беріңіз. Менің сұрағым, больничный листке төленетін суммаға ограничение бар ма заңда? Больничныйге? Больничный листке. Түсінікті, рахмет сұрағыңызға. Жоқ, ондай не жоқ. Оның сомасы кісінің айлығынан есептелінеді. Және ол қанша күн еңбекке қабілетсіз болған күннен бастап есептеледі. Соның барлығын қосып,
мысалы 10 күн жұмыста болған жоқ, несіне байланысты, бір ауруына байланысты. Соның бәрін есептеп қосады, бірақ енді ол ол жұмыс істеген күннен қарағанда аздау алады. То есть егер еңбекке қабілетті кезінен бастап, я сәл аздау алады, бірақ дегенмен де алады. То есть ондай бізде не көрсетілмеген, қандай да бір сомасы, иә. Бұл жерде айтып тұрған мысалы 10 күн енді кейбір ауру әртүрлі болады, 10 күн, 15 күн бір ай, екі айға созылып кетуі мүмкін шығар. Сол барлық уақытта төленеді ме? Барлық уақытта төленеді, иә. Оның минимум максимумы жоқ, оны шектемеген. Айлығының есебіне шығады және еңбекке қабілетсіз күндерін есептеу барысында шығады. Енді бұл жерде бұл сұрақты жайдан жай қойған жоқ шығар біздің көрермен, оған бар деп айтқан шығар. Бәлкім бухгалтер есепші етіп айтуы мүмкін шығар. Бұл кезде не жасаса, не істеу керек? Бірінші, бұл жерде қағаз күйінде мен әрдайым айтамын, ауызша ешнәрсе айтуға болмайды. Қазіргі таңда WhatsApp бар, хотя перепискамен айту керек өзінің бұндай келіспейтін жайлы немесе олай емес екен. А ең жақсы ол қағаз күйінде жазып, канцелярияға егер де бар болса тапсырып, или болса бастығына, басшысына келіспейтін жайлы. Мысалы айтады, сіз біз сізге мынаны бермейміз, немесе құқығын шектеп жатса, сол міндетті түрде өз ойы қандай бар, солай жазу керек. Заңнамаға сілтеме берудің қажеті жоқ, ол заңгер емес. Сол себепті қарапайым өзі қалай сөйлейді, тура солай жазып айтқан жоқ. Сөйтеді де, одан кейін ары қарай бізде еңбек инспекциясы бар. Әр өңірде еңбек инспекциясы бар. Соған шағымданады. Е өтініштегіде бізде қазір бағдарламамыз бар, анау не интернетте егов арқылы кіреді. 5 минут ішінде жібере салады, болды. 15 күн ішінде жауабын алады. Ең басты мәселе бізде осы азаматтарымыздың құқықтық несі ғой. Сауаттылығы төмендеу, сосын және министрлер мысалға министрліктер заңнамалар шығарады, оның ақпаратты тарату, ақпаратты насихат түсіндіру, насихат жұмысы кішкене төмендеу. Сондықтан мысалға қазір осы 1 қаңтардан басталады осындай қатты өзгеріс, бұл қатты өзгеріс мысалға. Тоқжан, осы сөзіңізге қосыламын, өйткені біз осындай насихаттау жүргізетін кезімізде бізге министрліктен адамдар келмейді, мамандар келмейді. Біз сондықтан уақыты жоқ, біз де оны түсінеміз. Жиналыста. Енді жұмыстар сол жиналыста болу көбінесе. Бірақ сондықтан адамдар митингке шығады, наразы болады, декретмелер алмай жүреді. Өйткені көп нәрселер, көбінесе өзі қарапайым нәрселер де көбінесе. Осыны түсіндірсе, адамдарым сөйлесе, олар да түсінеді ғой. Әрине. Түсіндіргенде сонда солай ма деп олар да шығады. Өте маңызды, адам өз құқықтарын білсе, ол міндетті түрде өз міндеттерін де біле бастайды мысалға. Сол себептен ол маңызды, адам егер құқығын білген жағдайда ол өз міндеттемелерін де біледі мысалға. Сәйкесінше жақсы жұмыс жасайды дейсіз ғой. Насихаттаған өте жөн. Құрметті көрермен, өз құқықтарыңызды біліп жүріңіздер, уақыт бөліп келгендеріңізге алғыс білдіреміз. Рахмет. Полиция қатарында 5 тілде еркін сөйлейтін полиглоттар қызмет ететінін білесіз бе? Өзге тілдің бәрін біліп, өз тілінде еркін сөйлейтін тәртіп сақшысымен бүгін тілдесеміз. Ал эфиріміз одан әрі жалғастырайық. Біздің полиция қатарында істейтін азаматтар таңғалдырудан жалықпайды негізі. Елдің тыныштығы үшін еңбек етіп жүрген тәртіп сақшыларының қатарында полиглот мамандар да бар. Сенбесеңіздер, алдымен мына бір видеоны көріп алайық. Аға лейтенант Жеңіс, Бәйтерек монументіндеміз. Шанхай қаласынан келген туристер қазір Бәйтерек монументінде Қытай тілінде қызмет көрсетіп, жол бағыт-бағдар көрсетіп жатырмын. Ни ма хао ма? Хао. Хуайни мен адай ал Қазақстан. Белгілі болғандай, туристік полиция қызметкері қазақ, орыс, ағылшын, ұйғыр, қытай тілдеріне еркін сөйлейтін болып шықты. Елге келген туристерді таң қалдыратын маманмен дәл қазір біз байланыстамыз. Астана қаласы полиция департаменті патрульдік полиция полкының инспекторы, полицияға лейтенанты Өнербек Жеңіс. Қайырлы кеш! Қайырлы кеш! Қалыңыз қалай? Жақсы өте, қайсыздар өздеріңіз? Жақсы өте, рахмет. Жаңа бір видеоны көріп алып, расымен де таң қалып отырған жайымыз бар. Елорданың туристік полиция қызметкерлері жыл басынан бері 1600-ден астам адамға көмектесіпті. Шетелден келген туристер қаншалықты жиі көмек сұрап жатады негізі? Және қай тілдерде көбіне? Өте көп. Күнделікті жоқ дегенде 10-15 адам келіп бізге көмек сұрайды. Көбінесе енді білесіздер, қазіргі уақытта көршілес Қытай елімізде қазір визасы режим орнағаннан бері Қытай ұлтынан келетін азаматтар
туристтік азаматтар өте көбейіп жатыр біздің елімізде. Әсіресе Астана қаласына келіп, Астананың табиғатымен тамашалап, таңғалып, тамсанып, таңдай қағып отырған туристерді біз жиі көреміз. Және жиі күнделікті көмектесеміз. Қытай тілінде, ағылшын тілінде, және ұйғыр, түрік тілдерінде біз ол кісілерге өз міндетімізді атқарамыз. Өнербек Мырза, енді сіз бір емес бес тілді біледі екенсіз, біз өзіміз таңғалып отырмыз. Неге филология немесе аудармашы мамандығын емес полиция қызметкерлігін таңдадыңыз? Енді біріңіз білесіз, біріңіз білмейсіз, мен Қытайдың Алтай қаласында туылған қазақпын. Елге 2006 оралдым. Осы елге оралғаннан кейін, еліме еңбек етейін, тәуелсіз қазағымның бір кірпіші болып қаланайын, отаныма полиция киімін киіп, абыройлы қызмет етейін деген арманы болған еді. Енді сол арманыма жетіп, міне бүгін Астананың төрінде, Бәйтеректің тура қасында өз міндетімді полиция қызметкері ретінде атқарып жүрмін. Маған бұдан артық бақыт жоқ. Тамаша. Мен өз жұмысымды полиция қызметкері ретінде мақтан тұтамын. Тамаша, керемет. Енді бірнеше тіл білесіз. Бірақ дегенмен алдымен полицияға, бірден туристік полиция келмеген шығарсыз бұл бөлімшеге. Алдымен қай бөлімдерде қызмет еттіңіз? Бірінші Астана қаласы патриоттық полиция полкінде жұмыс атқардым. Жұмыс атқара жүріп сол жерде менің және Қытай тілін, ағылшын тілін және ұйғыр тілін білетінімді командирлеріміз байқап, естіп, бірден осы туристік полицияға жолдама беріп, қолдап, қуаттап, қазір таңда осы туристік полицияда жұмыс атқарып жатырмын. Енді көбіне туристер сізбен осы өзге тілдерде сөйлескен кезде таңданып жататын шығар? Әрине, әсіресе мына Қытайдан келетін кісілер бірден полиция формамен бірден көрген кезде Қытай тілінде мен негізі ұстанамын, бірінші ол кісілермен міндетті түрде мен қазақ тілінде амандасамын. Саламатсыздар ма, сіздерге қандай көмегім керек деп. Ары қарай түсінбей жатқан жағдайда мен ұлтына қарап, қай ұлт екенін байқап, сол тілде қызмет етемін. Енді бізде қазіргі таңда Қытай елінен келіп жатыр ғой көп туристер. Сосын барып Қытай тілінде амандасып, ары қарай қандай көмек екенін бірден айтсам, таңғалады. Ол қандай, сіз Қытай тілін қайдан білесіз? Сіз полиция қызметкерсіз бе? Қайдан үйрендіңіз? Сіздің акцентіңіз қандай жақсы деп әрине таңданысын білдіріп жатады. Енді бірінші рет көріп жатырмыз дейді. Ол енді әр туристтің таңғалысын енді неше түрлі таңғалыспен жеткізетінін байқап жүрмін. Өнербек Мырза, енді мен сізден сұрағым келіп тұрғаны, қазір бізді көріп отқан көрермендер көп, солардың арасында жастар да бар. Жастарға қандай өзіңіздің бір жақсы-жақсы бір кеңестеріңізді бере аласыз, мысалы тілді үйрену үшін? Ең бірінші айтар едім, ең бірінші өзіміздің ана тілімізді ұмытпауымыз керек. Сосын кейін барып өзге тілді білуіміз керек. Кей кезде енді өзге тілде қытайша сөйлеп жатқанда өзге бір естіп жатамын кісілерден, ой Қытай болып кетті, ағылшын болып кетті. Олай емес, бір тілді білсең, бір адамсың. Мен жастарға өз тіліңді құрметте, өзге тілдің бәрін біл. Біз қазақ жастары білімді болуымыз керек. Басқа ұлттардың алдында өзіміздің білімділігімізді көрсетіп, кез келген тілде сөйлей алатын, емін еркін ойымызды жеткізе алатын талантты білімді азаматтар, қазақтың баласы қандай десе мұндай дейтіндей азаматтардан болу керек. Сол үшін жастарға өз тілімізді біле отырып, өзге тілдің бәрін меңгеру керек деймін. Әсіресе көршілес мемлекеттердің. Рахмет. Рахмет, Өнербек Мырза. Керемет. Байланысқа шыққаныңыз үшін алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, мен тілдерді үйренуге тағы бір мотивация жігерлендірді менің ойымша біздің спикеріміз. Ал қымбатты көрермен, бізде шағын ғана үзіліс, содан кейін бағдарламамызды жалғастырамыз. Сүйген жүрегімнің
Әзербайжан Мамбетов атындағы мемлекеттік драма және комедия театрының актерлары, актрисалары, өнерпаздары арнайы сіздер үшін қымбатты көрермен 1001 түн студиясында баршаңызға алғыс білдіреміз. Қымбатты көрермен, аталған театрда Республика күніне орай Мұхтар Шахановтың Танакөз поэмасы сахналанды. Аңыз адам Мұхтар Шахановтың өзімен және спектакль режиссері Әли Бидахматпен сұхбатты өткізіп алмаңыз көрермен. Сәлден соң. Қазақстанның еңбегері жазушы Мұхтар Шаханов 1001 түнде қонақта. Ақынның алты алашқа айтары бар. Сүбелі сұхбатта өткізіп алмаңыздар. Республика күні қарсаңында елордалық өнерсүйер қауым керемет қойылымның куәсі болды. Әзербайжан Мәмбетов атындағы мемлекеттік драма және комедия театрында ақын жазушы драматург Қазақстанның еңбек ері Мұхтар Шахановтың Танагөз поэмасы сахналанды. Достық пен махаббатқа арқау болған қойылым қалай өтті? Ең бастысы көрермен мен автордың көңілінен шықты ма? Өз аузынан естейік. Бүгін бізде студиямызда Мұхтар Шаханов пен режиссер Әли Бидахмет. Ассалаумағалейкум, қош келдіңіздер. Сіздерді көргенімізге қуаныштымыз. Аға, алтын уақытыңызды бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Енді мына бір ұжымның атынан гүл шоқтарын қабыл алыңыздар. Себебі осындай аңыз тұлғамен көргеніміз, аңыз тұлғаны көргеніңізге қуаныштымыз. Ой, рахмет. Қош келдіңіз. Мұхтар аға, Танагөз поэмасынан көрермен енді әр түрлі ой түйіп, түрлі күйді бастан кешеді. Дегенмен, өзіңіз келіп тұрғаннан кейін автордың өзінен білгіміз келеді. Шығарманың түпкі ойы қандай, өзегінде не жатыр? Оны мен жас кезімде жазғанмын. Мен жалпы 15 жасымнан бастап өлең жаза бастадым. 15 жасымнан. Ал енді сол 15 жасында жазған өлеңдердің біреуі. Шындық бегінен көріну үшін жаздым Танагөздің. Мұхтар аға, енді мынау Танагөз поэмасындағы оқиға өз басыңыздан өтті дейді. Осы рас па? Иә, басымнан өткіздім, иә. Көп нелерді бастан өткіздім. Өмірде болған, иә? Иә, болған. Мұхтар аға, енді негізі бұл қойылымда Танагөз шығармасында достыққа адал болу, достық махаббаттан да биік тұрады деген екенсіз. Танагөзді махаббаттан да биік қойдым. Аға, енді мына Танагөз поэмасында достық махаббаттан биік тұрады деп келтірдіңіз. Дегенмен әлемнің ақын жазушылары бірінші кезекте махаббатты жырлайды. Сіз үшін нағыз махаббат дегеніміз не? Енді нағыз махаббат дегеніміз екі адамның сана бегінде жолығуы. Сана бегінде жолыға алмаған еркекті мен еркек деп есептемеймін. Сана бегінде жолығуды өзіне мақсат тұтпаған әйелді мен әйел деп есептемеймін. Енді ағатай, осы поэмаңызды Мәмбетов театры, мемлекеттік драма және комедия театры сахналады. Оған дейінде Шымкент театры сахналады, қателеспесем. Жалпы сіздің туындыңызды сахналау, сахнаға қою туралы пікіріңізді білгім келеді. Қатты сынмен қарайсыз ба негізі? Енді әркім әртүрлі деңгейде қояды ғой. Әркім әртүрлі деңгейде қояды. Әлі, енді осы турасында сізге сұрақ қойғым келіп тұр. Неліктен дәл осы шығарманы таңдадыңыз? Сахналау турасында айтып өтсеңіз жалпы басқа алғы шарт туралы. Иә, бұл шығарманың таңдау себебі, мен біз мектеп жасынан Мұхтар ағаны кітап бетінен оқып өстім өзім. Бүкіл Мұхтар ағаның поэзиясын кәдімгі мектептің кітапханасында тұратын, ағаның кітаптары көп болатын. Сол алғаш отырарды оқып, содан кейін Мұхтар ағаға деген қызығушылық ашылып, ол кісіні зерттей бастадық мектеп жасынан. Ол кезде 7-8 сыныпта оқимыз. Сонымен ағаның қандай кітабы бар, бәрін оқып, сол жерде Танагөзді ең алғаш оқығаным есімде. Сол кезден маған ол шығарма қатты ұнаған. Одан кейін мен жаңағы Темірбек Жүргенов колледжінде актерлік оқуға түстім. Сол жақта жүргенде тағы да оқыдым ол шығарманы. Одан кейін осы театрға келдік, театрда тағы да оқыдым. Сөйтіп бұлды бір сахналау керек деген ой болды. Бірақ ол сол бірнеше жылдан кейін келді. Осы бір осының алдында болмаған балық шақ болды. Содан кейін тағы қандай шығарма қойылу керек деген жоспар келді. Сол кезде бірден Мұхтар ағаның Танагөз поэмасын сахналау керек дедік. Өйткені ол шығарманың ішіндегі
нағыз махаббат та адалдықтан тұрады, достық та адалдықтан тұрады. Ол жерде жаман нашар адам жоқ, ол жерде жаман кейіпкер жоқ. Барлығы ақталған, барлығы оң ойда жүрген кейіпкерлер. Кіршіксіз таза достықты, таза махаббатты көрсеткіміз келіп, соны сахналадық. Жалпы Әлей Мырзам, біз ғалымжан айтқандай, Шымкенттің Жұмат Шанин атындағы драма театрында бұл қойылым қойылған. Сіз оны қарап зерттедіңіз бе? Сіздің қойылымыңыздың айырмашылығы неде? Мен оны Мұхтар ағаның енді осыдан бір жыл бұрын ғой, біз ағамен жолығып, алдына барып, батасын алып, рұқсатын алып бастадым, сол кезден бастап зерттеуімді. Енді жаңағы желіде қандай бізге мағлұмат бар, соның бәрін қарадым. Ол жерден мен оқыдым. Жұмат Шанин театрында Қуандық Қасымов деген үлкен режиссер ағамыз сақталған, және де Асқар Тоқпанов Таразда жаңа театрда бар. Содан кейін осы біздің театрда қойдым. Біздікі енді ерекшелігі, ол жерде ағамыздың жазған поэмасы, сахна бізде авторлар болады. Поэманың тілін ұстанатын авторлар, ал сахнадағы ойнайтын актерлар бізде қарапайым тілде сөйлейді. Бірақ оның барлығы Мұхтар ағаның шығармада жазып кеткен тексті түгелі. Сол жерде не жазылды, соны біз қарапайым тілге салып көрдік, бірақ өлеңдер де бар ішінде. Ол жерде және де Шәмші Қалдаяқовтың да әндері бар. Енді білесіздер, Мұхтар ағамызбен 11 жыл бірге тұрған бір шаңырақта көптеген әндер шығарған бірге, сол әндердің бірен сараны ол жерде де кездеседі бар. Сөйтті, Мұхтар аға. Шәмші Қалдаяқов деген композитор болды ғой. Шәмші Қалдаяқов деген. Қалдаяқовты мен әзілдеп Қалдаяқов дейді. Қалдаяқ, Қалдаяқов. Сол Қалдаяқов екеміз 16 әнді бірге жаздық. Ақ пан, тек кешікпей келемін демен, өмір өзен, тағы сол сияқты көп әндер. Мұхтар аға, сіз үшін поэзия дегеніміз не? Поэзия дегеніміз, мынау әркім жаңа айттым ғой, ана тұрған бейнелік компаниямен жиын айтып кезген адам жаза береді. Поэзия дегеніміз әлемдік деңгейде, нағыз поэзия дегенімізде, әлемдік деңгейде ешкім айтпаған ойларды айту. Нағыз поэзия сол. Аға, енді 15 жасыңыздан бастап өлең жазамын дедіңіз, ең алғашқы шығармаңыз және бүкіл әлемге танымал ол Төрт ана. Басы қалай етсін, қалай. Тағдырыңды, тағдырыңды тамырсыздық. Тағдырыңды тамырсыздық міндетінен қалқала. Мазмұн жоқта мазмұнсыздық шыға келер ортаға. Әр адамда өз анасынан басқа да ғұмырына етер мәңгі асана, демеп жүрер, жебеп жүрер арқада болу керек құдіретті Төрт ана. Туған жері, түпқазығы айбыны, туған тілі, мәңгі өнегі айдыны, жан байлығы, салт дәстүрі тірегі, қадамына шуақ шашар үнемі. Және туған тарихы еске алуға қаншама ауыр әрі қасіретті болса да. Құдірет жоқ Төрт анаға тең келер, онсыз санаң қаңбаққа ұстап сенделер, онсыз өзге адамның ұлылығын танымас Төрт анасын менсінбеген пенделер. Құдіретті бұл Төрт ана тағдырының тынысы, Төрт ана үшін болған күрес, күрестердің ұлысы. Осыны мен 15 жасында жаздым. Осы өлең бір ғажабы дүние жүзінің барлық тілдеріне аударылды. 15 жасын. Осы өлең. 15 жасыңызда осындай өлең жаздыңыз, ағатай. Осы өлең дүние жүзінің барлық тілдеріне аударылды. Мәссаған, мәссаған. Қызық. Бар болғаны 205-ақ мемлекеттің. 205-ақ мемлекеттің ғылым докторы, профессоры, академик екенмін. 60-тан астам әндерім бар. Мәселен, махаббат елі, махаббат майданы деп айтып жүрген әнді сөзде. Махаббат туралы, сөйткен жұбайлар жылы деген мен әнінде сөзімді өзім жақаным. Оны білмейтін қазақ жоқ қой. Дұрыс айтасыз, керемет. Аға, расымен де, біз үшін тау тұлғасыз. Осындай үлкен мұраңыз бар, бізге жастарға кейінгі ұрпаққа қалып жатқан. Және осы мұраңызды одан әрі сахналап, кино ретінде шығаруға енді қарсы емес шығарсыз аға? Жоқ енді. Өзіңіз айтасыз қой аға, менің жазғаным бәрі халықтық деп. Иә. Мұхтар аға, енді сіздің осындай поэзияңызды сахналап жатыр жігіттер, бауырларыңыз, балаларыңыз. Осы поэзияға өзгеріс енгізуге сахнада сіз қарсысыз ба, әлде керісінше қолдайсыз ба, құптайсыз ба? Режиссердің көзімен көрсе. Жоқ. Жасай берсін, қалай басы, солай. Шындық болса болды. Шындық үшін мен басымды кесіп, басымды беріп әзірмін. Әрине, әрине. Сіздің айтып кеткен ойыңызды
қалай бар, солай жеткісе болды дейсіз, е? Е, е, е. Әлі енді осы тұрғыда қалай болды? Расымен де, өзгеріс енді ме сахнада? Е, және айтып өткенімдей, өзгеріс, қатты бір өзгеріс енген жоқ. Ағаның негізгі жаңағы айтып отырғаны бір шынайы шындыққа үйлесетін махаббат, шынайы достық. Өз шында да осы ағалардың заманындағы достық, оның махаббаттың барлығы ана жерде жазғандай ақ қой бәрі. Боямасыз шындық барлығы. Сол бойынша енді бізде тек жаңағы айтып өткенімдей актерлардың сөзінде ғана қарапайым сөзге айналдырдық. Өйткені сахнада кішкене өлеңдетіп кетіп жатты актерлар, сол үшін де халыққа түсінікті жетімді болу үшін біз оны қарапайым сөзге айналдырдық. Бірақ оның барлығы ағаның сол поэмасының ішіндегі сөздер айтылатын толықтай. Аға, енді қараңызшы, бұл поэмада достықты махаббатты биік қойып жатсыз деп бірнеше рет айттық. Өзіңіздің өміріңізде өмір бойы сыйласқан, достық туын биік ұстаған жандар көп болды ма? Иә, көп болды ғой. Кімдер болды? Атап өтесіз бе, аға, кімдер? Кімдер болды, атап өтесіз бе, достарыңыз? Нағыз достарыңыз. Менің ең жақын досым Скажиматов деген жазушы болды. Скажиматов деген білесіздер ме? Айт деген сөзі скажи ғой. Айтмат. Мен Айтматты әзілдеп Скажиматов дейдіммін. Шығыс Айтматты. Шығыс Айтматов екеміз дос болдық. Екеміз көп елдерді бірге араладық. Сол Шығыс Айтматов мынау 80-ге бір ай қалғанда ол дүниеге кетіп қалды. Сол кеткелі бері мен өзімді жалғыз қалған адам сияқты сезініп жүрмін. Сондықтан менің ең жақын досым Шығыс Айтматов еді. Бірге кітап та жаздыңыздар сіздер, иә? Бірге кітап та жаздық. Екеуміздің бармаған мемлекетіміз жоқ. Дүниежүзінің көп мемлекеттерін араладық екеуміз бірге. Мұхтар аға, негізі осы достығыңыз туралы сіз былай айтқан екенсіз, бірақ шалым қарттық шақпен міне келіп тұрсыз бетпе-бет деп Айтматовты, Шыңғыс Айтматовты кішкене өкпелетіп алған кезіңіз болған екен. Әзілдеп, енді жаңа айттым ғой, Айтматовтан жақын адам, маған адам жоқ, болған жоқ маған. Достық деген ізгіліктің алаңы, оған ғасырлар мен замандар, отанын да сатып кете алады қиын шақта досын жатқан адамдар. Ол жазушы Шыңғыс Айтматов досыңызды сағынып жүргеніңіз көрініп ақ тұр. Ең жақын досым сол кісі болды дедіңіз. Тағы кімді сағынасыз аға қазір? Тағы кімді сағынасыз қазір? Менің енді Папкүзап деген досым бар. Саутбек. Саутбек деген ғой, соны мені әзілеп Папкүзап дейдім. Фабриканың күйеуісі болды. Иә. Сол екеуміз жақсы дос болдық. Күні бүгінге дейін екеуміз хабарласып тұрамыз. Бір күні ол звондайды, бір күні мен оған звондаймын. Иә. Сондықтан енді жақсы күндеріміз бірге өтті. Соған енді соның әлі тірі жүргеніне қуанып жүрмін мен. Аға, енді жаңа досыңыздың денсаулығы туралы айттыңыз. Өзіңіздің денсаулығыңыз қалай қазір, аға? Денсаулығым жақсы. Жақсы. Мұхтар аға, жас қаламгерлерді танисыз ба? Жас әріптестеріңізді білесіз бе? Ақындар қазір жастар көп қой, жас ақындар бар. Көпшілікпенен араласып тұрамын. Аға, енді спектакльге қайта оралайық. Сіздің поэзияңызды сахналайым деп Әли балаңыз келген кезде қалай қабылдадыңыз бастапқыда? Жақсы қабылдадым, айналайын. Жақсы. Иә, ағам батасын беріп, кәдімгі арқамнан қағып, құшақтап, сәттілігін тілеп, кітабын сыйға тартты, сол кітабымен кәдімгі ақ батасын беріп шығарып салды. Бір жыл бұрын осыдан, иә. Тамаша. Содан бері, Әли, дайындық үстіндесіз. Иә. Енді премьера өтті. Бұйырса, репертуарға енді театрдың. Иә, иә. Осы турасында мынандай бір сұрақ қойғым келеді. Бір көп деген театрларда үнемі қойылатын бір қойылымдар болады, спектакльдер болады. Ал жаңа қойылымдар қазір менің ойымша өте сирек шығатын секілді. Бұл шығарманың аздығынан ба, әлде қойылым қоюдың қиындығынан ба? Жоқ, шығарманың аздығы емес, шығарма көп қой. Көп қой. Иә, оқысаң, іздесең көп. Бірақ андай бір қалыптасқан үрдіс бар да, біреу бір шығарманы қояды, егер ол шығарма халыққа ұнаса қайталау бастайды. Ол бір жағынан дұрыс та шығар. Өйткені халық үшін жұмыс істейміз ғой біз. Халықтың көңілінен не шығады,
соны әркім өз театрында қойғысы келеді. Бірақ енді оны көшіріп алады деп айта алмаймын. Әркім өзінің түсінгенше қояды. Сол сияқты бұл Мұхтар ағаның Тана көз поэмасында мысалы осыған дейін де қойылған. Енді менің жеке өз көзқарасыммен бұл байланысып қойылды. Көп ізденіс болды. Сол ағамен кездескен бір жылдан кейін зерттеу жұмыстары жүрді. Ағаның енді қолыма түскен қандай кітабы бар, бәрін оқыдым, ұлттық кітапханада болдым. Жаңағы интернетте қандай аға туралы мағлұматтар бар, сұхбаттар бар, бәрін қарап, содан зерттеп бұл не туралы, шындығы қайда деп қазбалап жүріп, әйтеу бір өзіміздің түсінігімізге, бір ойымызға жеткен сияқтымыз. Аға, спектакльді тексертіп тұрды ма, сценарийін жіберіп арасында? Иә, ағамызбен байланыста болдық. Сонда ескертулерін айтатын бе? Жоқ, ағамыз тек қана қолдау білдіретін. Айтады ғой, енді ол шығарманы жазып, автор мен жаздым, ары қарай сахналайтын автор ол режиссер деп. Сол сияқты ағамыз ол жағынан мүлдем ешқандай қиындық тудырған жоқ. Керісінше, жастар өз көзқарасы бар. Ең бастысы ағаның өмір бойы ұстанған сол шындығынан жоғалып қалмаңдар деді, болды. Яғни сізге шығармашылық еркіндік берген екен. Иә. Мұхтар аға, енді жа сағыныш туралы айтып жатырмыз ғой. Төлеген Айбергенов туралы айтып берсеңіз. Төлеген платил Лунабергенов деп әділетін. Төлеген деген платил ғой, платил. Лунабергенов, Айбергенов. Айбергенов екеміз жақсы дос болдық. Сағындым жаным мен сені. Көркіңді жүрген қуаныш қылып, мен де еме екен бараған. Шынының болсаң бет бұрма жаным, өзі қайбатқа бораған. Қажет жерінде қаталдық менен қажеттік керек десек те, адамның заңғар ұлылығын сен сағынышымен есепте. Оны сен тіпті тұлпарда болсам қосылмайсың қатарға, әуелі әбден сағынып алмай, шығушы болмас сапарға. Сағынбай барсаң таулар да сенің алдыңнан шықпас асқақтап. Ойлауы мүмкін дүниені түгел кеткен екен деп тасқаптап, деп кете береді ары қарай. Төлеген Айбергеновті сізге арнап жазған өлең ғой. Маған арнаған өлеңі. Аға, балалық шаққа сапар деген өлеңіз бар. Негізі жиі сол кезеңге саяхат жасайсыз ба, еске алып тұрасыз ба? Шымкенттің ар жағында Бадам деген жерде тұрдық. Біреудің малханасында тұрдық. Өзіміз жеке үйіміз болмаған соң малханасында тұрдық біреу. Сол жерде мен көршілерден бір тиын сұрап Шымкентке тарттым. Шымкентке қарай ақша жоқ, жаяу бардым Шымкентке. Жаяу бардым, сонымен базарды кесіп өте бергенімде сол жерде бір бетінің бәрі шотыр-шотыр бір кісі қолыңды ұстап тағдырыңды айта береді екен. Соған мен де қолымды ұстаттым. Қолымды ұстаттымда сонда маған айтты, балам, сен бүкіл жер шар білетін адам боласың. Бүкіл жер шарында сендей абырой биігіне көтерілген, сендей даңқ биігіне көтерілген адам болмайды деді. Сені бүкіл жер шарын біледі. Сені өзің көйін, сені өзің 93-ке келіп өмірден сонан кейін кетесің деді. О дүниеге сонан кейін кетесің деді, 93-ке келіп. Соның айтқаны бар келді ғой. Мен дүние жүзінде мен бармаған мемлекет жоқ. Барлық мемлекеттерде болдым. Ал енді сол 93-ке енді кетуге маған қазір 11 жыл уақыт қалыпты. 11 жыл уақыт қалыпты 93-ке келгенім. Соны күтіп жүрмін. Күтпеңіз аға, одан да асып жасайсыз Құдай қаласа. Аға, енді қараңызшы, шындық туралы айтып жатсыз бағанадан бері. Ел үшін, жер үшін күрестіңіз, биік мінберлерден сөз сөйледіңіз ел үшін. Қазір шүкір, тәуелсіз Қазақстанбыз, егемендігіміз айқын қазіргі таңда. Сіздің де ерен еңбегіңіз бар осы тұрғыда. Аға, енді расымен де Мұхтар Шаханов пен екінің бірі дәл осылай сұхбаттаса қоймайды. Қазақстан ұлттық арнасын бүкіл көрермендер көріп жатыр, кейінгі ұрпақ жастар көріп жатыр. Айтарыңыз болса егер оларға? Енді жаңа айттым ғой, шындық кейде қалың арпа ішіндегі бір бидай. Неге әділдік күресінде жұрттың көбі тыпиды? Ұлтсыздыққа, рухсыздыққа кім қарсылық көрсетіп десе қырғидай, ондайлардың бүгінгі аты ырбикүл мен жырбибай. Сондықтан барлықтарыңызды Алла тағала тек шындық биігінен көрінуге жазсын.
сол шындық бегінен бегінде ылғи бас қоса берейік. Аға жаңа сізден бірнеше өлеңізді естідік. Енді студиямызға келіп отырғандықтан ұлттық арнаның көрермендеріне бізге тағы да бір өлең оқып берсеңіз. Өлең құрау ақындықтың көп қырының бір қыры. Тек сол үшін оны арақтау, жөнсіздеу әм күлкілі. Дәуіріне, билігіне саналған мен алымды, ұлтын сатқан ақындар бар, бірақ жыры қарынды. Ерлігі жоқ, елдігі жоқ, аузы ғана белсенер. Сөзден ізі алшақ жатса, оған қалай елсенер. Неге бүгін ұлт мүддесі науқаршаңдай теңселер? Мұндай шақта ақындық күш тек шындықпен жүрер. Шындық Кәусар ақындыққа болу керек асылын, шындықты айтып Ермаханбет айырылған басынан. Ақындар аз сын сағатта сөзден ісі зорайған. Десек тағы Абай қашан жол іздепті оңайдан. Ел ұлтшайды сырларымен, жыры биік тұрғанымен, ісі шумен Махамбетті биік қоям Абайдан. Бұл ақындық ұстанымым қалыптасқан талайдан. Шындығы жоқ пенделерді басар уақыт көшкіні, даңққа мойын созғанымен, том-томының жазғанымен, шындық өлген ақындардың ақын емес ешбірі. Шындық өлген мінесіздік болмақ кімнің мақтаны? Қазір барлық салаларды мінесіздер қаптады. Басшыларға жағымпаздық бұл кезеңде дарағыш, содан ақынсымақтардың көбі туфли жалағыш. Шыжыл ақын болу деген азаптың ең азабы. Сол азапқа төзе білу ғажаптың ең ғажабы. Тамаша. Шіркін, не деген сөздер, не деген өлең жолдары. Аға, расымен де өмір бойы жаңа айтқандай шындық үшін, ел үшін, жер үшін күрескен жансыз, тау тұлғасыз қазақ халқы үшін. Сондықтан да арнайы уақыт бөліп келгеніңізге алғыс білдіреміз. Бұйырса, дәл осылай Али секілді режиссерлар сіздің поэзияларыңызды, сіздің өлеңдеріңізді сахналай берсін, тарихтың қойнауына, кейінгі ұрпақтарға қала берсін дегіміз келеді. Yeah. Аман болыңыз. Рахмет айналайын. Құрметті көрермен, Әзірбайжан Мәмбетов атындағы мемлекеттік драма және комедия театрында Мұхтар Шахановтың «Танагөз» поэмасы сахналанды және репертуарға қосылды. Міндетті түрде келіп тамашалаңыздар. Иә, есімі алтын әріппен жазылған осындай алып тұлғаның ұлттық арнада берген сұхбаты біз үшін әрине үлкен мақтаныш. Уақыт бөліп келгендеріңізге көп-көп рахмет.